Армагайын эфирде биринчи караган телеарнасынын ахпараттар кызмети студияда Алмас Мусабеков алдымен андатпага назар аударыңыздар. Кантар айынын басында үстүсү жоголуп кеткен карагандылык Айбек Мустакаевдин денеси Абай каласынан табылды. Елімізде тұщы су көздері болып табылатын бұлақтар қараусыз қалған. Жергілікті кәсіпкерлер осы мәселені шешуді өз қолдарына алмақ. Қарағанды жұртшылығы ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін атап өтті. Қас-қатар тізілген ақшаңқан киіз үйлердің ұлттық бұйымдар көркін кіргізіп, дастарханды да ұлттық тағамдар толтырды. Үйлену тойының алдында жоғалып кеткен қарағандылық жігіттің мәйіті табылды. Оның денесі 24 наурызда Абай қаласының 2-ші ықшам ауданындағы су тазарту құрылғысының маңынан табылған. Мұстақаевтың туысқандарының айтуынша, өлім бас сүйектің сынуынан миға қан кетуден келген. 22 жастағы жігіттің денесі қала сыртындағы мына үйінділердің арасынан табылған. Мәйітті тауып алған кездейсоқ жүргіншілер бірден Абай қалалық құқық қорғау органдарына хабар берген. Дәл сол күні кешке жақын Айбектің әкесіне де хабарласып, полиция участогіне келуін сұраған. Марқұмның әкесі мәйітті танып қана қоймай, онда зорлық белгілерінің бар екендігін айтады. Болжам бойынша ол жақта марқұм бір күн жатпағаны және егер оны уақытында тапқанда кісі өлтірушінің де ізіне түсуге болар еді. Оны кездейсоқ тапқан. Біз қылмыскерлердің табылып жазалануын қалаймыз дейді Айбек Мұстақаевтың әкесі. Баламды айуандықпен өлтірген қас күнемдер оны жағып жіберуге әрекет жасаған. Алайда оның денесі толықтай жанып кетпеген. Сондықтан оны тану мүмкін болды. Менің қазіргі бар тілегім баламды өлтіргендердің табылғанын қалаймын. 3-ші қаңтар күні үйден қалыңдығыма барамын деп шығып кетіп, қайта оралмаған Айбекті туыстары 3 ай бойы іздеп таба алмаған. Еріктілерден құралған топ оны Қарағандыдан іздеген. Оның өлі денесі Абай қаласынан табылады деген ой үш ұйықтасақ түсімізге де кірмейді дейді достары. Бабай даже никто не думал его искать. Оны Абайдан туған қаласынан іздеу ешкімде ойына келмеген. Біз Қарағандының түкпір-түкпірін аралап тінтіп шықтық. Бос қалған қалтарыстарға дейін қарадық. Оны соңғы рет стекляшка дүкенінің маңында көргендер бар. Іздеу кезінде ол жерден қанды ізді көрдік. Әлбетте біреуді сүйрегендер көрініп тұр. Тіпті бұл туралы полицияға да хабар бердік, алайда ешкімде орнынан қозғалған жоқ. Біздің айтқанымызға құқық қорғау органдары селт етпеді. Егер де осы факті бойынша дереу іздестіру әрекеттері жүргізілсе, бәлкім қылмыс ізі де ашылар ма еді. Небәрі 22 жасында қыршынынан қиылған Айбектің өлімі құпияға толы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті мамандары биыл қаңтарда жоғалып кеткен қарағандылық жас жігіттен зорлап өлтіру белгілерінің табылғанын растайды. Іс-түссіз жоғалып кеткен зорлық зомбылықпен өлтірілген Абай ауданы тұрғыны мүрдесін табу фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші тармағы адам өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Баспасөз қызметіндегілердің айтуынша түрлі болжамдар қарастырылып тексеріліп жатыр. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті басшылығымен аса ауыр қылмысты ашу мақсатында арнайы жедел тергеу тобы құрылды. Ал Айбекті ашық жарқын мінезді, адамдарға үнемі қол ұшын созып көмектесіп жүретін деп еске алады достары. Марқұмның денесі өткен сенбі күні жер қойнына тапсырылды. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жергілікті кәсіпкерлер аймағымыздағы бұлақтардың тартылуына алаңдаулы. Кейінгі жылдары тұщы су көздері қараусыз қалғандықтан дала хайуандары мен өсімдік атаулы да азайып барады. Ал Еуроодақ тұщы суды сақтауға, үнемдеуге және қайта өндеуге Қазақстанға 7 миллиард евродан астам қаржы бөлген. Бұл бағдарламаны жүзеге асыруға қарағандылықтар да атсалыспақ. Далада емін еркін ағып жатқан бұлақтарға мән берілмегендіктен мал таптап, тіптен үлкен өзендерге құйылатын су жолдары тартылып кеткен. Жаз ортасынан кейін қайнарлар кеуіп кетеді, өрісті жайылған мал мен тұз дағыстың күйі төмендеп, жасыл өскіннің де қурауына келіп соғады. Кейбір мемлекеттерде ауыз су мұнайдан қымбат тұрады. Шет аудандағы шаруа қожалықтары қауымдастығының президенті Тілеуғабыл Есенбекұлы Шерубай Нұра өзеніне құятын бұлақтарды қамқорлығын алып, құрылыс жұмыстарын жүргізбек. Еуроодақ бұлақтарды қалпына келтіруге әрқайсына 3000 долларды қаржы бөлген. Бұлақты реттеу керек, жөндеу керек. Сол каптаж дейді, соның қоршау керек, жан жағын, сосын төбесін жабу керек, сосын бір шүмектен ғана су атын жағдайға жеткізу керек. Өйткені бұлақтың беті ашық жататын болса таптап кетеді.
Жиын барысында жаңадан сайланған қоғамдық кеңестің төрағасы Ермек Әбілдиннің айтуынша, шетелдерде жер иелері өздерінің аумағындағы тұщы су көздерін қадағалап, табиғи күйінің сақталуына ықпал жасайды. Ал құқық қорғаушылар табиғи суды пайдалануда тек заңдық талаптар бұзылғанда ғана шара қолданамыз дейді. Қазақ халқы бұлақ көрсең көзін аш деп, қысыз жаз қатпайтын қайнарларды ерекше бағалаған. Адам табиғаттың қожасы деген ұранмен елімізде кейінгі 50 жылдың шамасында жер ананың қазынасы бей-берекетсіз пайдаланылды. Қазақстанда әлі күнге өздігінен ағып жатқан бұлақтардың саны есепке алынбаған. Қарағанды қаласының өзін алатын болсақ, бәленбай бұлақтар бар. Майқұтты бірнеше бұлақ бар. Мен рас айтқан кезде ішім ашып отыр. Жаңағы шетелдіктер бізге ақша бөліп түсіп, біз өз бұлағымыз өзіміз ашатындай. Оны өзіміз істеуге мүмкіндік бар ғой. Бәріміз жиналып, асар жасап. Сонымен қатар үлкен елді мекендер мен қалаларды суландыру үшін артезиан құдықтар қазылып, жерасты сулары ауысып кетеді. Маңайдағы шағын тұщы су көздері тағы да ескерусіз қалады. Кәсіпкерлердің пікірінше, әрбір бұлақ құжатталып тіркелу тиіс. Жерасты сулар жеке адамның мүлкі емес, халық қазынасы. Сондықтан әрбір жер иесі өзінің аумағындағы бұлақтарды қамқорлыққа алу керек. Кеңес мүшелері көтерілген мәселелер бойынша облыстық су ресурстары басқармасына ұсыныс хат жібермек болып шешім шығарды. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлыстың ұлы күні қала орталығындағы тәуелсіздік алаңына 43 киіз үй тігілді. Наурыз мейрамына шетелден де қонақтар келді. Думанға арнап құрылған әрбір мекеменің киізі ұлттық құндылықтармен нақышталып, дәстүрлі әншілер өнер көрсетті. Самарқанның көктасы ерген күнінде қарағандылық жұртшылықта ерекше мерекеледі. Ресейлік ғалым академик Вигам Ванян Қазақстанға алғаш рет ат басын тіреген. Елімізге іс сапармен келген қонақ қаламызда ұлттық мерекенің куәсі болды. Сонымен қатар ұлттық тағамдардан дәм татып, әуелетіп дәстүрлі әндер шырқаған өнерпаздар тыңдады. Техникалық университеттегі әріптестерімен думанды бірге тойлаған ғалым Қазақтың шапанын киіп, көктем мерекесіне ерекше ықылас көрсетті. Мен бұрын көрмеген мынадай тамашаны қызықтап таңғалып отырмын. Қазақтың бай салт-дәстүрін ұғындым. Мына үйдегі бұйымдарды айналамдағы елді көріп, 3 жыл бұрынғы жұрттың ортасына түскендей болдым. Мен үшін бәрі қызық, керемет, айтып жеткізе алмаймын. Тәуелсіздік алаңында құрылған 43 киіз үйде наурыз көже, бауырсақ, қымыз сияқты дәмді ұлттық тағамдар дастарханға қойылған. Үй иелері ұлттық оюлармен көмкерілген қазақы үлгіде киімдер киген. Тіптен облыстық мұражайдың қызметкері Дәурен Жүсіпов батырдың дулығасы мен сауытын киіп қару жарағын асынған. Оның үстінде киімнің өзі 20 келі тартады екен. Көптеген қала тұрғындары да батырдың кейпіндегі Дәуренмен таласа суретке түсті. Осынау ұлыстың ұлы күні барлық қазақстандықтарға жақсылық тілеймін. Еліміз бейбіт ғұмыр кешіп, болашақта да өркендей берсін. Мереке аясында ортаға ерте кейіпкерлер мен қыдырата шығып, еліміздің өркендеуіне тілек тіледі. Қызылды жасылды киінген бишілер көктемнің құлпырған бейнесін көрсетті. Ал облыс әкімі көпшілікті ұлық мерекемен құттықтады. Халқымыздың берекесі мен бірлігінің, ынтымақты тірлігінің, өсиеті мен өнегесінің өшпес белгісі, қанға сіңген қасиетті дәстүріміз, ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш, бауырымыз бүтін ағайын. Міне, осының бәрі халқымыздың береке бірлігінің, ынтымақты тірлігінің арқасы. Мәдениет таңшылардың пікірінше, наурыз мерекесінде дәстүр бойынша араз ағайын татуласып, бір-біріне тек жақсылық тілеу қажет. Осы күні жұлдызшылар да жылдың қалай болатынын болжайды. Көпшіліктің арасында бұл күні тілеген тілек қабыл болады дегенде сенім бар. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ақ түйенің қарны жарылған күнді жүректері алақандай, құшақтары алапаттай қарағандылықтар ат ойлатып тойлады. Сахнада әуезді әнмен күмбірлі күйде, ырғақты биде жалғасын тапты. Осылайша қарағандылықтар әз наурызды мерекелік қыласпен қарсалып тамаша көңіл күйге бөленді. Оңтүстік шығыс ауданының тұрғындары өзбек палауы мен бауырсақтан тегін дәм татты.
бақпенен берекенің басталуы саналатын мейрамда қаламызда мерекелік шаралардың түндігі театрландырылған қойылыммен басталды. Келбетіне көркі келіскен өнерпаздар мейрамның сәні мен мәнін келтірді. Ал ақ түйенің қарны жарылған ұлыстың ұлы күнінде ақ тілектер бұлақта ағылды. Мерекені тамашалауға келген қонақтар да мәре-сәре болды. Наурызымыз құтты болсын, деніміз сау болсын, сіздердің дендеріңіз сау болсын, аман болыңдар. Наурызымыз құтты болсын. Достық үйінің алдына мыңға тарта халық жиналды. Еңбектеген баладан бастап, еңкейген кәріге дейін мерекені тамашалауға келген. Сағынысып қауышқан жұртшылық салт-дәстүрге сай бір-бірімен төс қағыстырып, қол алысып амандасты. Шаңырақтары алыстан шаңқайған алты кигіз үйде қонақты өзіне шақырып тұрғандай. Ақ дастархан аста төк жайылған. Ұлыстың ұлы күнінде ала тақия киген ағайын тегін палау таратты. Әз Наурыздың құрметіне 400 адамға тегін ас берілді. Нұрын төккен Наурыз бен ырыс құтты шалқытқан мерекеде ән мен биден шашу шашылып, ұлттық спорт түрлерін ұлықтау да ұмыт қалмады. Арқан тарту, тоғызмалақ секілді төл ойындардан жастармен қатар кішкентай балалар да бақ сынасты. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Пыршахтинск тұрғындары да Наурыз мерекесін ерекше көңіл-күймен атап өтті. Мәдениет сарайын алдына жиналған тұрғындар жергілікті әншілер мен күйшілердің өнерлерін тамашалады. Ұлық күні көрісіп, құшақ алысып жатқандар да көп болды. Пыршахтинск тұрғындары мереке тойлауға таңертеңнен кірісіп кетті. Аталмыш елді мекендегі мәдениет сарайының алдына тігілген кигіз үйлер бүгінгі мерекеге ерекше көрік беріп тұрды. Айтулы мерекеде күйшілер күй ойнаса, әжелер ансамблі дәстүрлі әсем әуендерімен халықты баурап алды. Алты ақ жаулықты әже мен бір ақ сақалдан құралған бұл ансамбльге осы жылы бір жыл толып отыр. Мына енді бүкіл Қазақстан тойлап жатыр ғой. Наурыз ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, мерекелі, берекелі жыл болсын. Заманымыз тыныш болсын, Қазақстанымыздың көк байрағы желбірей берсін. Наурыз құтты болсын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жылдан жылға осы мерекені атап өтуге халық саны көбейіп, тұрғындар ерекше ықыласпен жиналады екен. Ұлыстың ұлы күніне арналған айтулы шарада мәдениет сарайының әнші, күйші, бишілері тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлады. Ұлыстың ұлы күніне арнап, бүгінде мәдениет сарайының ерекше бағдарламасымен әншілер мен бишілер тұрғындарға қуаныш сыйлады. Бүгінгі айтулы мерекемен барлық тұрғындарды құттықтаймын. Бұл шараға келген қонақтар мерекеге арнайы дайындалған ас Наурыз көжеден дәм татты. Мереке соңында Қызыр баба батасын берді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Орта ғасырлық тарихы бар нөмірі 20-шы негізгі мектепте де Наурыз мерекесі аталып өтілді. Білім мекемесіндегі шағын орталықтың бүлдіршіндері ұлыстың ұлы күні өз өнерлерін көрсетіп, ұлттық ойындарды ойнады. Толығырақ тілші бейне материалында. Шағын орталықта болып өткен Наурыз мерекесінде орталықты тәрбиелеп жатқан барлық бүлдіршін қатысты. Солардың бірі Грубер Роман. Мерекенің тойлануына риза болған Роман аталмыш орталықта білім алып жатқанына қуанышты екенін айтып өтті. Бүгінгі мерекеде біз өлең айтып, би билеп, әртүрлі ойындар ойнадық. Наурыз мерекесі маған өте қатты ұнайды. Нөмір 20-шы негізгі мектеп жанынан ашылған орталыққа биыл 5 жыл. Мектепке дейінгі тәрбие мен қамту мақсатында ашылған бөлімде бүгінде 50 бала тәрбиеленіп, білім алып отыр. Шағын орталықта 13 маман қызмет атқарады. Бүгінгі біздің осы шағын орталықта болып жатқан шараларымыз ол Наурыз мерекесіне арналған. Жаңағы көргендеріңіз шағын орталықтың тобының өздерінің дайындаған бағдарламасы. Бұның ішінде ұлты қазақ емес балалар да барлық ұлттық киімдердің бәрін дайындаған, киген, ұлттық ойын көріністерін бәрінен көріністер көрсетті. Өздеріне де ұнайды, ата-аналардың барлығы риза. Бұл мереке аясында әндер шырқалып, би биленіп, ұлттық ойындар ойнатылды. Осылайша балалар кешке келген қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Гаухар балалар бақшасының тәрбиеленушілері Наурыз мерекесін ұлттық нақышта атап өтті. Ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік қойылым апта бойына ұласты. Шығыстың жаңа жылын тойлауда ұлттық киім киген бүлдіршіндер өз өнерлерін ортаға салып, қазақтың салт-дәстүрінен үзінділер келтірді.
500-ге жуық бүлдіршін тәрбиеленіп жатқан Гаухар балалар бақшасы Наурыз мерекесін апта бойы тойлады. Тәрбиешілердің ұйымдастырған ертеңгіліктеріне бала бақша қызметкерлерінен бөлек ата-аналар да қатысты. Ұлттық нақыштағы түрлі көріністер барлығының да көңілінен шықты. Әрине, балаларымыз махалды біледі уже, қазақтың махалдарын, бәрін жақсы түсінеді. Домбырамыз бар, домбыра тарталамыз, кішкене енді икемі бар, жақсы ән айталамыз. Бала бақша өте сондай керемет, басқаршылық жағынан, үйімшілдық жағынан, апайларымыз топтағы, тәрбие беру жағынан, сабақ үлгерімі жағынан, балаларым бәріміз алғыр, өзім өте ризамын, үлкен рахметімді айтам, рахметіміз шекізат аларатынан. Апта бойы ұйымдастырылған ертеңгіліктің басты мақсаты балаларға ұлттық мерекенің нақышын түсіндіру, оның тарихын білу дейді тәрбиешілер. Қысқа уақыт аралығындағы дайындықта кішкентай өнерпаздар ән мен бимен қатар айтыстың да майын тамызған. Наурыз мерекесінде ұлттық ас мәзірлері мен салт-дәстүрлер де таныстырылды. Бұндағы біздің мақсатымыз осы балабақшадағы балаларды ұлттық құндылыққа тәрбиелеу. Оларды салт-дәстүрді көрсете отыра және ұлттық ойындарды ойната отыра балаларды шапшаңдылыққа, достыққа және ұлттық тәрбиеге осы Қазақстанымыздың үлкен бір азаматы мен азаматшасын шығаруға біз өзіміздің алдымызға қойған мақсатымыз сол еді. Ұлттық киім тек Наурыз мерекесінде ғана емес, басқа да түрлі қойылымдарда үнемі қолданылады. Бүгінде Гаухар балалар бақшасындағы 12 топта түрлі ұлт өкілдерінің балалары тәрбиеленуде. Олардың барлығы да қазақ тілінде таза сөйлейді дейді тәрбиешілер. Меруерт Палкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Оңтүстік Кореяның Киви компаниясы Қарағандыдағы керемет туристік агенттігімен бірлесе жұмыс атқармақ. Енді қарағандылықтарға Кореяда емделуге жеңілдік туындайды. Киви компаниясы аталмыш салада 2011 жылдан бері қызмет атқаруда. Олар саяхат жасау, бизнес турлармен қатар емдеу туризммен де айналысады. Оңтүстік Корея әлемдегі медицинасы өте жақсы дамыған елдердің бірі. Бұл елде дәрігерлік оқу үшін тек қаржы ғана қажет емес, онда нақты шақырту алу қажет. Бүгінде бұл мемлекетте емделуге де екінің бірінің қолы жете бермейді. Енді туристік компаниялар осы қиындықты жеңілдетпек. Кореяда әлемдік жоғары деңгейдегі құрылғылармен жабдықталған орталықтарда кәсіби мамандар адам ағзасын толығымен тексеріп, кешенді қызмет жасайды. Екі ел бүгінде екі ортадағы визалық режимді алып тастаған. Сондықтан да қазақстандықтар үшін онда барып қайту да тиімді. Киви туристік компаниясы бұл оңтүстік кореялық компания. Кеңсесі Сеулде орналасқан, ал филиалдары Алматыда, Өзбекстан, Моңғолия және керемет кезет арқылы енді Қарағандыда да бар. Киви компаниясы өткізген тұсаукесерде оңтүстік Кореядағы емдеу орталықтарының жалпы қызметі түсіндірілді. Аталмыш шараға қарағандылық 10 туристік агенттік қатысты. Бұл шетелдік компанияның отандық кәсіпкерлермен өзара қарым-қатынастың бастамасы. Отандық мекемелер игі бастаманың жұмысы тиімді жалғасатынына сенімді. Керемет кезе тур фирмасы бізге хабарласып, біз арқылы оңтүстік Корея мемлекетіне баруға болады. Себебі қазіргі таңда Қазақстан Республикасы осы мемлекетке визалық режимді алып тастаған, яғни қазақстандықтар үшін өте тиімді. Егер де кімде-кім оңтүстік Кореяда емделем десе, керемет туристік агенттігіне хабарласу қажет. Ондағы мамандар оңтүстік Кореяда қандай орталықта қалай емделуге болатынын, қанша қаржы керектігі жайында тұтынушыларға толықтай тегін кеңес береді. Туристік агенттіктің мекенжайы Бұқаржау 49, Тайыр 3 сауда қалашығының 1-ші қабатында және орталық Әмбебап дүкенінің 2-ші қабатында орналасқан. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Егер де қызықты бір ақпараттармен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.